Ассалаумағалейкум, құрметті көрермендер, қалдарыңыз қалай? Сіздермен бірге әдеттегідей Заку kz. Ассалаумағалейкум, қазақ елі деп бір айтып қояйын. Че там, қалдарыңыз қалай? Бүгін біздер қайтадан Car Parking-ке оралдық. Бұл жерде біраз заттар өзгерді, көріп тұрғандарыңыздай. Бұл ойында мен әжептәуір мажор болып кеттім. Қарасаңыздар, машиналарында мен ең қымбат машинаны алдым осы ойында. Опа, мерстер. Ей, мыналарды. Міне, достар, ең бірінші алған машинам. Бұл ойынды мен өшіріп тастадым, себебі ол қуып кетті менде. Сосын кеше түн ішінде қайтадан жазып алдым. Мынау машина 1 200 000 тұрады. Донат салдым бұл ойынға. В общем, солай. Так, бүгінгі видеода, достар, біздер деген өзіміздің қазақ бауырларымызды осы ойында тауып, осы ойында тауып ақша беретін боламыз 30 000 теңгеден. Мына қарасаңыздаршы, менің атым қандай екен. Бай қазақ деген аттан тұр ғой, достар. Прикинь. Жарайды, кеттік. Қазақтар тауып көреміз. Бір қазақ болса да 30 000 теңге, егер де көп қазақ болса, 30 000 теңгеден беремін. Ал егер де қазақ бір ақ тал болса, қазақ бір қазақ бауырларымыз болса, қымбат, 50 000 теңге. Осы мен бұл машинаны ешқандай алған жоқпын. Бұл машинаны мен сатып алдым. Не ала салысымен, кіре салысымен ойынға жазып алған. Так, вот, салон осындай. Қазақтар бар ма деп жазып көреміз, достар. Біріншіден, қазақтар бар ма дейміз. Ой, достар, кешірім сұраймын, басқа жазып кеттім, кешірім сұраймын. Достар, ертең ба шығады. Цифрлы. Қазақтар бар ма деп. Походу, бұл жерде қазақтар жоқ сияқты. Тоқтап, кішкене тоқтап. Походу, бұл ойында қазақтар жоқ. Бұл серверде, бұл жерде көптен адам отырады, ал ол әр серверге бөліп тастайды, әйтпесе бұл жаққа әр серверге бөліп тастамаса, достар, бұл ойын мүлде қуып кетеді, лақтырып тастайды. Сондықтан аз ғана неге бөліп отырады, достар. Даусыма даусым шығып тұр ма, достар? Че то менің даусым шықпай қалды, мына настройкасы бұзылып тұр ғой. Даусым шықпаса болады. Қанша достар, чатқа жаздық. Енді монстр дейді. Вип Вали. Походу, Вип Вали, босс дейді, Влад дейді. Не, қазақтар осындай құтты болсын. Опа, қазақ тапты. Осы машина саттың ба дейді. Қазақтар осы, қазақтар. Қазақтар, қазақтар. Қайдасыңдар дейміз. Вот, достар, қазақтар тауып алдық. Екі қазақ бар екен. Вип Вали, сосын қалай, қалай, Вера, мынау қандай машина аламыз? Қандай машина, қандай машина, қандай машина? Достар, шығып кетті олар. Достар, шығып кетті. Ту, блин, екі адам таптық қазақтардан. Ай, мен білмей қалды ақша беретінін, әйтпесе не істейтін еді, шықпайтын еді. 30 000 теңгеден немесе 50 000 теңгеден беретін едім. Бір адам болса, 50 000 теңге беремін, екі адам болса, 30 000 теңгеден беретін боламын, достар. Так, менде Роллс Ройс бар, айтпақшы, достар. Обязательно проверить болу керек. Өтініш, ақша беремін. Дальше. Дальше. Ақша. Достар, олар қазір жауап берсін, не болмаса Алихан деген қазақ, по-любому соған ақшаны салып жібере саламын. Ой, Алихан басын таппайды ғой сен. Алихан бас істемей ма, не? Тұрды да, мен кіремін да, ақша беремін деймін де, ол шығып кетеді ғой. Блин, болады екенсің ғой, Алихан. Так, бай қазақ деген логинмен тұр менде. Тағы да сұраймыз қазір, достар. Чатта қазақтың аттары болса, мен ақшаны жібере саламын. Көреміз қазір. Макс, вот осы Максқа жібере саламын, пофиг маған, қазақ болса да әйтеуір. Походу, қазақ болып керек. Керек. Ой, ойбай, ойбай, достар, мен машинаны не істеймін? Максқа ақша жібереміз. Машинаны сатып жіберіп жібердім, достар. Максқа ақша жіберіп қойдым. 30 000 теңге. Макс. 30 000 теңгені Макс деген балаға жіберіп қойдым. Ол орыс болса да, қазақ болса да, басқа ұлт болса да, маған бәрібір. Әйтеуір бір игрокты қуантып қойғым келді. Негізі көп ақша жіберуге болады, достар. Егер де осы видео максимально күшті лайктар жинаса, мен, достар, бір адамды тауып, любой бір адам табамын да, бір адамға 100 000 теңге немесе одан да көп ақшаны. Егер де ойнайтындарыңыз болса, комментарий жазып кетіңіздер, мен сіздерге ақша жіберемін. Достар, не, мен бұл ойынды өшіріп қойған, маған машина берші дейтін бір кезде істеп едім ғой. Бұл ойынды мен өшіріп қойдым, өйткені қуып кеткендіктен өшірдім бұл ойынды. Сосын потом қайтадан жазып, кеше түнде жазып алдым Гуглдан, жоқ, Плей Маркеттен енді, Гуглдан деп ғой. Жазсаңыздар, Плей Маркеттен Car Parking десеңіздер, бәрінің суреті тұрады. Соны жазып, менімен бірге ойнап, менімен бірге мен осы видео, осы каналға видео атсаңыздар, достар. Әшейін қазақтар көп болады бұл ойында. Ё-моё, әшейін қазақтар көп болады, именно бүгін қазақтар аз. Ой, достар, мен городтан шығып кеттім, қаладан шығып кеттім. Так, күте тұрайық кішкене. Анда, достар, менде Бугатти көптеген ақшалар болды, бірақ олар менде тұр, достар, өкінішке орай беріп жібердім. Такси дейді, достар. Мен таксиге ақша бергім келіп тұр, өйткені мен алдында мен сондай такси деген адам бір жерге апарып тастаған болатын. Давайте 1000 теңге жіберіп көрейік. Давай, такси, 1000 теңге. Диас дейді. Ой, Диас дейді, қазақ, походу, иә, походу, қазақ. Достар, жібереміз қазаққа, 30 000 теңге жібереміз. 30 000 теңге, достар. Так, достар, осылайынша біздің видеомыз аяқталады. Бүгін екі қазақ бауырымызға ақша жіберіп қойдым. Олар қазақ по любому. Бағана мен оны сұрадым. Диас деген бала шынымен қазақ екен, достар. Маған рахметін айтты. Оны видео түсірмедім, өкінішке орай. Ай, ең болмаса бір адам болса да көңілін көтеріп қойдық. Ал давайте, достар, сіздермен бірге Закуп kz Car Parking ойынын жазып, менімен бірге видео түсіп көріңіздер, достар. Давайте. Тебя в лучшее место. Кеттік, бәрін таста. Кеттік, бәрін таста. Кеттік, бәрін таста.